Республикамыз аймағында өрт жүз беру жағдайлары өткен жылларға салыстырғанда 27%-ке азайды. Бірақ тілекке қарсы өрт өшіруші қызметкерлері кесен тетуші жағдайлар сапластырылмай атыр. Егер де бұлар да сапластырылғанда өрт ақыбетіне келтірілетін зиян кемейіп, өртті тез өшіру мүмкіндігі пайда болар еді. Өртті тез өшіру һәм келіп шығатын зиянды кемейтуге кесен тететін жағдайлардың бірі өрт өшіру автомашиналарының жолына адамлар тарапынан тосқауылдардың қойылуы. Айрым жерлерде алып таслау аңсатырақ болған темір екі ағаш бүренелерде хешкап, ал өрт өшіруші автомашинаның ұлыма өте алмауына себеп болатын жағдайларды ұшырайды. Пайтақтымыздағы 22-ші кіші район Аллаяр Досназаров көшесі бойындағы гидрантлардың жарамсыз екелігі ақында бұндан бір жыл алдын бағдарламамызда сөз еткен едік. Арадан бір жыл өтіп, осы жылдың 13-ші апрель күні өрт қауіпсіздігі қызметі уәкілдерінің мұражатыменен бұл аймақтағы гидрантлар көзден өткерілгенде дәстлеп баяғы өзіміз көріп қанекелерге ескерту берген гидрантлардан бастаған едік. Тілекке қарсы және баяғы көріністер бізді қарсы алды. Гидрантлар негізінен өрт өшіруші қызметкерлердің автомашинасының суы таусылғанда қосымша су дерегі болып, ол әрбір аймақта жайласуы шарт. Сіз көріп тұрған бұл гидрант көміліп қалған. Жаман айтпай жақсы жоқ, егер де өрт келіп шыққан жағдайда бұл гидрантты неше минутта ашып болар екен деген сұрауменен қызметкерлерге тапсырма бергенімізде оны ашуға 2 минут уақыт сарпланды. Негізінде 5-7 минутта бүтін бір үй жанып болады. Гидранттың көміліп қалу тосыннан емес екен, жарамсыз болған ұсау қалда тұр. Мұна гидрантты болса су алып кеткен. Анығырағы гидранттағы су тасып кетіп сыртқа аққан. Құлласы аймақтан жарамлы гидрант табу қиын болды. Бұл өрт өшіру гидрантымыз жарамсыз қалды. Себебі бұл өрт өшіру гидрантының аузына, міне өзіңіз көріп тұрғандай, ағаш сынаменен қағып тастаған. Әмде өрт өшіру гидранты жарамсыз қалды. Сол себептен біздер бұл жерден су алу мүмкіндігіне ие емеспіз. Медицина бойынша қызмет көрсетіп жатырмыз, мәселен, сол халыққа да, мәселен. Бұны ашып, я бір көріп, оңлап отырған несін мекеме бір ответственный мекеме келіп бір көріп отырғанын көргенім жоқ расы. Негізінде өрт жүз берген жағдайда оны өшіру үшін арнаулы автомашинаның ішіндегі 2 тонна 300 литр су орташа есепті 7-7,5 минутта таусылады. Сұрау туылады. Осындай жағдайда өрт өшіруші қанекелер суды қаяқтан алады? Бұл жетпей қалған жағдайда біздердің машинамызды суменен тәмінлеу үшін әкімдіктің абоноластыру басқармасы бар. Сонымен біргелікте істесу бойынша режелестірілген да біргелікте. Неше минутта жетіп келуі мүмкін? Олардың жетіп келуі енді гидранттай болмайды. Гидрант уақытында береді, ол себебі де қалеген уақытында өшіреді. Олар бірақ келемен деген ешкім біздер мәлім бір мұғдарда уақытты жойтамыз, һәм өрттің көплеу тарқап кетуіне себеп болуы мүмкін да. Енді олар алып келген жағдайда мысалы үшін бұл гидранттан енді емес, ашық тұрдағы хауздерден алып келеді. Ана автоцистерна машиналарды көрген шығарсыздар, соларын суды өздеріне тартып жүкліп, сол жерден берман әкеліп, кейіннен біздердің өрт өшіру автомашинамызға сол суды құяды. Кейіннен біздер оны пайдаланамыз. Қарап отырсыздар, уақыты қанша уақыт кетіп қалады. Баруы, суды тартуы, әкелуі, құюы, одан кейін біздер оны пайдалануымыз. Егер мына гидрант істеп тұрғанда еді, ондай әуірегершілігі болмас еді, абоноластыру басқармасының автомашинасына жұмсап отырмас едік. Артықша бір қаражаттан болмаса еді мемлекетке, бюджетке. Міне мысалы үшін осы жердегі судан прямой алып пайдаланса тоғырдан тоғыр өрт һәм сыпатлы өшеді және көплеп аймақларға тарап кетуінің алды алынады оны. Біз гидранттардың жарамсыздығы бойынша Нүкс су ақаба филиалы бастығыменен сөйлесіп, қанекелерді оқиға орнына шақырғанымызды олардан мынандай жауап алдық. Гидан ол шығамы жазма ол. Бір проблемасы бір гидантымыз қол. Бұлқа 450 километр ұзынқа жағы басын бір гидант. Енді қолға алып атырмыз саятқан. Екшін, бір үші күні жіберемен адам сөйтіп, ай, мұна гидант олап бір ақпа ағанды, соң олап береміз гидантымызды. Демек, дүйшенбі күні 15 апрельде бұл темаға және қайтамыз.